Алматы дала батырлары анықталды. Дара шыққандардың есімі түстеліп, шеберлігіне баға берілді. Мысалы, қазақ атанған Қайрат Ахметов, француз Салах, Эль-Касты Сабат. Салахта сабаздың бірі. Франция туасында өнер көрсетсе де, тегін ұмытпайтын паш етіп, алжирлік деген айдар тағыныпты. Некеуі Алаш Прайм ұйғарымы бойынша әлем чемпионы атануға ұмтылған. Былайша айтқанда, алтын белдігі үшін жекпе-жек. Өзі қазақ болса, өзі Қазақстанда өнер көрсетсе, Қайрат Ахметов аянама бірден қарсыласын тұқыртып, басымдылығын байқатты. Үш раундтан соң төрешілерде Қайраттың мықтылығын мойындады. ММА-дегі 21-ші кездесуінде де Ахметов жеңіске жетті.